Дөнья бетәр булып куйыкканда, Болып басса яқын тирәне, Татар иле шул шат өмітләне, Илхан жырын тыңлап кинәнде. Қой біреулер байға мінәриді, Илхан кібі кулылар ұшыраса, Біздің ерәплерге көпір салды, Рухи көпір шыр әм жыр паша. Ол мұнларына бары жылымызға, ұлы мақсатларға иш кетті. Жырулардан отта бабаларының изге уәсиетін ишеттік. Пәйғамбар көп затлы ұрын алдың, милләтімнің жүрәк түрендә, дұға итеп күңелләргә битлік, мұны білән Илхам сөзіндә. Илхам абый, син бит татар жырын, тиңсез бейіклеккә көтәрдің, шул байлықны бізге мирас итіп, мәңгілікке өзің юнәлдің. Сарманлықы дейіп мақтадылар, тыныш юқла, бүйік яқташым. Бәғірі сызып бәхилләшті халқым, ұзатқандай сәйдәш тақташым. Жырлар ізлін бүгін дүния бойлап, тыңғы тапмын ертекеш тауда. Зарлы күңел етим баласыман, әйләнә дә қайта Илхамға. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар! Хәйерле кич, җыр моң сөюче дуслар! Бүгінгідән келешекке еткер болып барып жете алады ілер. Рәшит Уахапов есіміндегі Халықара Татар Жыры фестивалінің «Китме сондуғаш» деп аталған мақсус программасы бүйік жыршыбыз Илхам Шакиров еткеріне бағышлана. Біз бүгін әне шу еткеріні барларға жиылдық. Илхам аға ол әр кімнің өзінікі. Сіздің де, құрметті дұстылар, әр бірігізнің көңіл дәфтерінде Бүйік шағыз білән бәйлі өз істәліклері, өз еткерлері соқлана тұрғанды. Бүгін біз шылайды қабатланмас Илхам Шакиров еткерін барлыйбыз, әм бүгін бары тек оның репертуарынан ең көркем жырлар яңғырай жақ. Илхам Шакиров еткеріне бағышланған проектіні Татарстан Республикасы Президенті Ядәмі білен, Татарстан Республикасы Мәдәниет Министерлігі, Һәм Рәшит Уахапов исемендәге Татар мәдәнияты фонды гамәлгә куйды. Шушы күркәм сәхнәгә Уахапов фестиваленең генераль продюсеры, Татарстанның һәм Россиянең ат казанган мәдәният хезмәткәре, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Рифат Әхмәт улы Бәхтәповны чакырабыз. Күн, мұқтарам, билеттәшілер, қайырлы күн, біздің мұқтарам, ұлы бірқадар бүлекіліміз, Рауил Кримолдович, мұқтарам, Мәскәуде жәуші, біздің қонақларымыз. Ақ қалфақының табылған шағы, туғанларының сағынған шағы деп жүрілады яғамына Илхама құйыңыз шағыра. Илхама бінің біздің арадан кеткеніне әлі бір елда юқ, әмі аны сағыну, Аны юқсыну кесі күннән-күн арта бара. Бізнің Вахапов фестивалінің бұл проектіға Илхам Шакиров еткеріне бағышланған «Китме сандуғаш» деп аталған проектіға әне шу сағыну, юқсыну кесіне арта. Илхам Шакировқа оның еткеріне бізнің Вахапов фестивалінің мүрәжәғәт етуі ол әлбәтті бик табиғи өмірді ұшырап отырды. Чөнки Илхам бабай Вахапов фестивалінің башында тұрды. Ол жерші боларақ, қатнашушы боларақ, біздің фестивалімізнің бірінші күнінен беріле қатнашып келді, қам аның дан дәрежесін тәкмін етуге бік зор үліш көртті. Алай ғана түгел, фестивал алғышында шуындай шөр болды, біздің фестивал бүтінлей ұқтап қаларға мүмкін еді.
Әмі ләкен Илхам Шакиров өзінің бейік ұстазы Рәшид Вахаповқа құрмәт, иқтирамын байрақ етіп, бұл фестивалны сақлап қалуда қалеткеш рөл ойнаған. Алайғана түгіл, бірінші күнінден башлап Илхам Аға Шакиров Вахапов фестивалінің еш башқарушылар конкурсында жүри рәйесі еді. Яғни бүгін сәхнәді шығыш жасаяча бек көп ештәріміз Илхам Шакиров құлынан дипломлар алдылар. Яғни зұр сәхнәге бұл бүйік бұдақының қайыр фатиқасы алып бітірілділер. Бізнің бүгінге мақсатымыз, бүгінге кішәбіз бүйік Илхам Шакировқа рәхмәт әйтінің бір формасы болсын еді. Бұл кішәні ұйыштыруда әлбәтті бізнің ең зұр ердем көрсеткен кішіміз ол біздің республикамыз президенті құрметті Рустам Нұрғалиевич Миңниханов болды. Біздің бұл шаралар Илхам Шакировтың туған ауылы Яңабүлекте башланды. Аннары Қазанда матуриетті өтті. 13 ноябр біз туғанда Башқұртстанға барамыз. Бүгін есе міне бұл мәшһүр затлы залда Мәскеуде өтті. Әлбәтте сіз білесіз бұл ең мәшһүр залдарының бірсі залқлы, зәуқлы зал, қам мен ойлайым Илхам Шакиров күбе бейіклеріні бізнің халқымыз үшін шондай қадірлі залларыны және шондай залқлы залларда еске алырға керектірді. Сіз оғанынан мұна айтым, сіз барлықта білесіз, мұнда қайбір өзгерешкер бола, қам бізнің бұл концерт колонналы залда бәлкі ең соңғы концерт болуы да мүмкін екен. Бүгінгі концертіні әзірләуде бізге ең зор ярдәм көрсеткен біздің Татарстан Республикасының тулы вәкілетті вәкілдігіне, біздің тулы вәкілетті вәкіліміз республикамыздың премьер-министр орынбасары құрметті Равил Кәлемұлович Әхмәтшинға ең ұлы рәхмәттерімізді жолдаймыз. Бек зор рәхмәт сізге. Рәхмәт. Бұл кешені ұйыштыруға біздің құрметті Мүфтиебіз Шейх Равил Хазрат Гайнеддин өзінің қайыр фатихасын берді. Аңа ұлы рәхмәттерімізді жолдаймыз. Бек көп кеше бүгінгі залға сізді ұйыштыруда, бүгінгі залды матур етіп ұйыштыруда өз күшін құйды. Қамшылар арасында біздің милләтпәр шәхісіміз, біздің Мәскеуде яшаушы татар халқын, жырының дүниесіне яқын кетіруші мөхтәрәм затларымыздың бірсі Майла ханым Гайниеваға мен бұл залдан ең ұлы рәхметімді жеткізем. Илхам Аға Шакиров біздің фестивальдарға бик көп қатынасты. Һәм сіз білесіз, бұл бүйік жыршыға түгел, бүйік гражданин, бүйік философта еді. Ол һәр вақытта сәхнәдән өзінің саяси, фәлсәфи фикерін айта еді. Һәм ол һәр концертта мондай сөз айтты. Бұл Рәшид Вахапов фестивалінің құрамында. Менә біз Рәшид Вахапов кебек шәхестерімізді қадірлеп, құрметтеп еске алсақ, демек татарның өзінде милли ғұрурлық хисі туа. Ә милли ғұрурлық хисі болған халық, ол бір қашанда өлмей, жоғалмай деп әйтеді Илхам Аға Шакиров. Енді бұл сөздерді біраз өзгертіп, тулыландырып әйтуге мүмкін. Рәшид Вахаповлар, Илхам Шакировлар кебек күйік затларымызды біз қадірлеп, құрметтеп еске аламыз екен. Демек, біздің халқымыздың да келешегі бар деген сөз. Рәхмәт, бек зор, рәхмәт. Рәшид Вахапов есімдегі татар мәдениет иҗтимағи фондының жетекшісі Рифат Ахмәтұлы Фәттахов. Рәхмәт сізге. Шушы жылдар ішінде Рәшид Вахапов есімдегі халықара татар жыры фестивалінде қатнашып, лауреат, дипломат ісімен алайық болушылар бік бәхетлі. Олар дәрежелі білекні мұң илінің султаны, яғни Илхам Аға қолынан алдылар. Шундай бәхетлі затларының бірсі фестивалінің гран-при иесі Руслан Сәйфетдинов. Thank you.
Yeah.
Сефединов, Айгиз Ханов, Вадим Зәбиев. Бүгінгі мәртебәлі шораның шәрәфлі қунағы, татар жырларына, мәдәниетіне, бүйік шәхесләребез иҗатына тирән ихтирамлы қарашы, төпле фикере белән мәгълүм Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Татарстанның Россия Федерациясындағы тулы вәкаләтле вәкиле Рауил Кәлимулла улы Әхмәтшин. Рәхим итегез. Миллион татарларыбыз 64 дәүләттә сибелгән булса да, на Мәскәүнең уртасында Мотор Кремльдә янында шундый концертлар уздыру иң зур бәхетләрнең берсе менә. Менә безне бүгенгесе зур залларның берсендә яраткан җырчыбыз Илхам абый оештырды, Илхам абыйны да чакырды. Менә ничә еллар буе үзеке уже бер ел аны озатсак та, аның моңы, аның бу сере, аның бу иң тирәнте истәлекле җырлары безне бу залларга чакырттыра. Һәм менә мин бик зур рәхмәт әйтәскә безнең Вагап фондына, чөнки Әлфия абзабылар, Илхам абылар һәм Вагап абылар һәм бик күп кешеләр безнең яшьләребез дә аларны еллар-еллар булса да онытмыйлар, чөнки алар аларга искә төшереп, аларның моңнарын тапшырып торалар. Менә бүген залда утырган хәрбиләр, менә безнең Татарстаннан Мәскәүдә службага килгәндекләр. Мен дұрыс айтам, мен бір 20 күн енді вәкілдікке шақырталар, ярым бізде концерттерге келіпті. Жігіттер, бек зор рахмет сізге, командирларға да, чөнки сіз Татарстан білен арада іздейсіз. Чөнки сіздің көңіліңізде мұң бар әлі, мен шул яшьләрде мұң сақланып қалса, біздің халқымыз да, дініміз де, һәм балаларымыз да һәр вакыт сақланып қалар. Шуңа күрә бүгінгі келген қонақтарға, мен бұл зур залларда, мен шул академик Нигматуллиндар отырса, генерал-полковник Галимовтар отырса, Россияның ВГПРК-ның Сабитовтар отырса, біздің посол Латыповтар отырса, бұл мың да болар, дәулетіміз де болар, халқымыз да кішті болар. Бір зор рахмет сізге барыңызға. Коллективтарға рахмет, шуңа күрә сізге бүгін матур кішілерін білсін, бөлек етіп берелер, шуңа күрә матур етіп құзырға нысып болсын. Рахмет сізге. Бір зор рахмет, Халит Кәлимович. Әбу шәшкәләр Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиллеге исеменнән Илхам Шакиров иҗатына тирән хөрмәт билгесе буларак бүләк ителәм. Истәлекләр, аудио, видео тасмалар, Илхам ага турындагы язмаларны ничә кат барласам, шул кадәр яңа мәғне ашасын. Тамашашының күзіне қарап, бар әтек бір ғына сөз әйтесім келеді. Халық жырын, халқымыздың болған ұнатмасын шул уақытта милләт жүрсәк. Әгәр де өзіміздің динні, өзіміздің мұңны, өзіміздің музыканы, өзіміздің милли музыканы ұнатса, милләт бітеді деген сөз. Менә милләтләр кемнәрсә? Ул дин һәм безнең милли музыка, милли моңыз. Менә шулай әйтәсез. Шуны онытмасын.